қайырлы кеш достар, қалдарыңыз қалай? 1 2 1 2 3 4 5, дауыс жақсы естіліп тұр ме? Егер дауыс жақсы естіліп тұрса, астына плюс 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 деп қойып шығыңыздар. Сіздермен кезекті тікелей эфиріміз. Әрине, оны жүргізуші Алмас Ақын, оратор мотиватор. Бүгінгі тақырып не? Бүгінгі тақырып, алдында айтып кеттім, анекдоттың пайдасы. Анекдоттың қандай пайдалы тұстары бар? Жалпы, осы күнге дейін менің зерттеуімше, анекдоттың пайдасынан басқа зиян көрген жоқпын. Жеке өзім басым. Тек қана оны дұрыс қолдана білу керек. Біріншіден, қандай пайдасы бар? Соны білейік. Бірінші пайдасы, егер отырған жерде, аудиторияның отырған жерінде атмосфера ауыр болса, жақсы әзіл ана жерді жеңілдетіп, аурасын күшейтіп, гүлдетіп жібереді. Екінші пайдасы қандай? Екінші пайдасы бұл, мынау адамдардың арасындағы қарым-қатынасты күшейтеді. Бірін-біріне жақындатады. Білесіз бе, мысалы, ең бірінші бір қонаққа барған кезде барлық түрлері өздерінше бір үлкен адамдар сақ. Бірін-біріне жаңадай, мен бір жердің директорымын деген секілді, мен де бір үйдің бастығымын дегендей, мен де бір үйдің еркесімін деген секілді бір-біріне сын қызбен қарап тұрады. Қалай бір-біріне әзіл айтып, күле бастайды, ере бастайды, ашыла бастайды. Яғни екінші пайдасы адамның арасын жақындатады, бір-біріне ашыла бастайды. Айтады ғой, жақсы әзіл күлгенге жақсы, жақсы арба жүргенге жақсы дегендей. Енді анекдоттың түрлеріне келсек. Анекдоттың түрлері бар. Оның бірінші түрі бұл өмірден алынған әзілдер. Мысалы болады ғой, бір отырыс отырған кезде бір кісілер көршісі туралы, немесе бір өзінің ауылындағы бір тұлғалардың басынан өткен оқиғалар туралы айтып береді. Шынымен де соңында бір әзіл бар, күлдіртеді. Екінші түрі адамды мазақ қылатын әзілдер. Мысалы Қазақстанның бір белгілі бір ауданның жағына, мысалы батыстық адамдарға байланысты, немесе шымкенттіктерге байланысты көп әзілдер бар, мазақ әзілдер. Оны қолданбаған дұрыс. Үшінші, өмірлік мәні бар әзілдер. Яғни астарында бір мән жатыр, астарында бір құн жатыр. Ал төртінші, түк ешқандай мағынасы да жоқ, мәні де жоқ, әшейін айтылған әзілдер. Қазір енді соларға бір талдау жасап көрейік. Менде қазір бір әзіл бар. Бұл әзілді кезінде Банкс академиясында жұмыс істеген кезде маған бір топты тапсырған болатын. Үш топтың арасында КВН ұйымдастыру керек болды. Соның ішінде екінші, үшінші курстан құралған топты маған тапсырды. Осы топты дайындайсын, арғай шығарасын. Олар мүлдем қатысып көрмеген ондай дүниеге. Басында бас тартқан, қатыспаймыз, ой ағай, сосын ана кафедра меңгерушісін қосып, бүйтіп, кішкене қысқаннан кейін қатысуға итермеледік. Одан кейін енді менің жұмысым ары қарай. Күнде кешке қаламыз, дайындаламыз. Сол кезде бастамасы ретінде біз сонда бір күшті нәрсені құрастырдық та, сол кезде мына әзілді айтқанбыз. Бұл әзіл жаңа төрт түрлі әзілдің ішіндегі мәні бар әзілге кіреді. Баяғыда бір мықты-мықты дәрігерлер, нейрохирургтар әйел затының миын зерттемекші болады. Дайындылады бүйтеді, сол бір қайтыс болған келіншектің денесін алып келеді, сөйтіп жаңа басын ашады, несін кесіп ашып қалса ми жоқ дейді. Бірақ ұзыннан бір жіп секілді бір нәрсе тұр дейді.
ары көреді, бері көреді, түсінбейді ананы. Дәрігерлер түсінбейді, не болсын мұнда, қалай, ми қайда, бұл не нәрсе дейді ғой. Сөйтіп біреу айтады, кесік пірек, қайшымен кесік пірек дейді. Кесіп қаса, жаңағы келіншектің екі құлағы түсіп қалады. Негізі бұл жерде күлу керек. Яғни бұл әзіл арқылы мен сіздерге не айтайын дедім. Еркісі бұл ақылдың патшасы болса, әйелкісі бұл сезімнің ханшайымы. Ол құлақпен тыңдағанды жақсы көреді. Бәрі сол кештің гүлісіз боласы. Мынандай дүние бар. Әзіл айтпастан бұрын кіріспе сөз жасаған дұрыс. Мысалы қараңыз. Қыз балаларға не ұнайды? Комплимент ұнайды. Тек қара қызларға емес, ер кісіге де дұрыс мақтасаңыз, ол да ұнатады, ол да жылай бастайды. Мысалы, сіз әзіл айтайын деп жатқан ортада, орта болатын болса, бір 5-6 адамнан құралған. Ең бірінші комплименттен бастаңыз. Яғни қыздыру керек, әзілге дайындау керек аудиторияны. Түсініңіз бе? Одан кейін барып әзіліңіз айтасыз. Қазақ сөздер, әзілің жараса атаңмен ойнайды. Кейбір әзілдер болады, кейбір орталарда оны айтпаған дұрыс. Дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Ал егер сіздің мынау табиғатыңыз жақын болса әзілге, кесілген жерде кесілген әзілді жақсы айтып дұрыс ұсынуға болады. Оған кішкене еңбек керек, кішкене тәжірибе керек. Түсіндір алдың ба? Аха. Енді ары қарай кеттік. Сонымен жағы әзілдердің ішіндегі мәнсіз әзілдер дедік қой. Не минусқа да кірмейді, не плюсқа да кірмейді. Не кемітпейді, не артықшылық болмайды. Оған ондай бір қысқаша әзілдер бар. Оны көбінесе КВН де қолданады. Баяғыда қалада осы жақында болды. Өзім көрдім. Автобуспен кетіп бара жатыр. Жүргізуші сол кезде жаңағы бір әжеміз есіктің қасына келді. Әй балам, анау кешегі базардың қасынан қалдырып кет десе. Базар жоқ апа. Ей, қайдағы базар жоқ? Кеше ғана болды ғой базар. Деп. Яғни бұл жерде бір мән бар ма? Бұл жерде жайшын сондай бір дүниені алып келеді да, бірақ күдіртеді, бірақ ешқандай мән жоқ. Егер менің даусым жақсы естіліп тұрған болса, плюс қойып шығыңыздар. Енді мен кеңес берер едім. Әзіл айтқан кезде бір астарында бір мән болсын, бір өзек болсын. Бір сіздің бір ойыңызды түйіндейтін дүние болсын. Бауырмашылдық па, махаббат па, жаңа айтқандай психология, психотипті анықтауға байланысты ма? Өйткені әзілді дұрыс жерде алып келсеңіз, әдемі кетеді. Ол мынау тамақтың тұзы секілді. Сұныңыз ба? Енді тағы бір әзіл. Бұл әзілді жаңағыдай өзіңіздің қатарларыңызбен, өзіңіздің әріптестеріңізбен дәлірек айтқанда қатарлас адамдармен айтқанға жақсы. Бұл әзіл мынау тоқшылық заманының болғанын, әрдайым дастархан толы болғанына осының алдымызда наурыз келе жатыр, осы наурызға байланысты жақсы әзіл дегенде дұрыс жетсе алуымыз керек. Әзілің жарасса атаңмен ойнай дегендей. Баяғыда ауылға бір келін түседі. Оңтүстік Қазақстан облысы болу керек. Таңертең ерте тұрып алып сыпырып жатыр дейді. Сыпырып жатыр сөйтіп байқамастан жел шарып қояды. Өзі жауап қалады.
сөйтіп ой тоқшылық ай деп қояды. Тоқшылық, тоқшылық, тоқшылық қой енді. Тағы да сыпырып жатады, сыпырып жатады, сыпырып жатады. Тағы да жел шығарып қояды. Ой тоқшылық ай, тоқшылық ай. Тоқшылық болған қандай рахат деп қояды деді. Тағы да енді сыпырып кішкене бітіп қалды, бітейін деп қалды енді. Тағы да жіберіп қояды, жел шығарып қояды. Ой тоқшылық ай, тоқшылық заман ай. Деп артта қарап қалса қайнатасы тұр екен. Ой сәлем бердік атажан. Сіз қай уақыттан бері қарап тұрсыз десе, айналайын келінжан көп жаса, біз сол бірінші тоқшылықтан бері тұрмыз деген екен. Бұл осы әзілді айта отырып барлықтарыңызға отбасыларыңызға тоқшылық тілеймін. Желі бардың, жаны бардың, желі бар демекші. Бірақ, әзілді айтатын кезде сізде міндетті түрде сенімділік болу керек. Бұл әзілді айта отырып, сіз күлдірте алатыныңызға 100% және соны түйіндей алатыныңызға. Түсініңіз ба? А ол үшін істе керек? Жаттығу керек. Өйткені, бекерден бекер бермеймін на онлайн қатысушыларға. Міндетті түрде 5 әзіл жаттаңыздар күніне деймін. Оны сосын айтыңыздар. Неге? Біріншіден, жаңа басында айтып кеттім, мына Игерман деген номер бірінші маркетолог бар Ресейдің, мықты. Соның бір сұхбатында мен естігем, өзінің баласы мүлдем жабық болған, тұйық болған. Сонда не істейм, не істейм, не істейм, не істейм деп жүрген кезде, кішкентай кезінде 6 жасар, 8 жасар кезі болу керек. Сол кезде баласына айтады, балам бүгінен бастап әзілдер жаттайсың, мен мына анекдот.ру осының сілтемесін саған берем, күнде осы жерде жаңа әзілдерді жаттайсың да маған айтып отырасың дейді. Басында өте жаңағыдай ешқандай күлдіргі болған жоқ, айтады, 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 күлдіргі болған жоқ дейді. Бірақ, не дейді, сөйлей-сөйлей шешен боласың, көре-көре көсен боласың, қазір ол балам 18-де дейді. Кез келген ортаның гүлі, кез келген жердің сондай бір әзілді айтады дейді. Сіз оны күшті айтсаңыз да оны күлдірте алмайсыз, бірақ ол сондай қылып айтады, адам күледі дейді. Бормайтын әзілмен адамды күлдірте алады дейді. Яғни, не қылды? Ашылды. Сол секілді әзілдің пайдасы осында, адамды ашады ол. Неге, не себеп? Дәлел. Мысалы, сіз бір нәрсені істейсіз, иә? Жай ғана, мысалы, дәлізде ламшық күйіп кетті. Сіз өмірінде ауыстырып көрмегесіз. Бір күн алдыңызда, алып келгенде ауыстырдыңыз. Ой, мынаны кім ауыстырды? Кім ауыстырды? Бұны ауыстырған Берік пе? Ой, жарайсын Берік, балам айналайын, осы балам бізді асырайтын болады, үйде бүйтеді. Марқаясыз. Өйткені сіз пайдалы жасадыңыз. Ал әзілді дұрыс айта отырып, ана ортаны жылта отырып, атмосфераны жақсарта отырып, сіздің өзгелердің алдында симпатияңыз өседі. Соны сезе отырып, сіз жаңағыдай өзіңізге сенім пайда болады. Аха, менің пайдам тиді. Аха, мен адамдарға қуаныш сыйладым. Аха, бүгіннен бастап мен тағы да жаңа әзілдер іздеймін. Тағы да орталарда шығып айтамын дегенде. Сонымен қатар, жаңа айтып өттім, әзілдің тағы бір түрлері, бұл мәні бар. Сабақ беретін әзілдер бар. Баяғыда бір өте сараңбай болған екен. Ел жұрттың барлығы сараңбай, сараңбай, бой, бұл сараңбай деп айта беретін. Сосын бұл бай бір жақсылап тұрып бәрін шақырып, үлкен құдай тамақ жасайды. Құдай тамақ жасайды да, барлығына бір қойдан ұстап жібереді. Сосын әрбір қызметшілерін көшенің жаңағыдай бір адамдар өтетін, көбірек өтетін жерлерге қойып қояды. Біреуін көпірдің астына, біреуін бір көшенің бұрышына. Тыңдаңдар, мен туралы не деп айтады? Жомартпай деп айтады ма екен, айтпайды ма екен деп. Сонда жаңағы қойды әкетіп бара тұр ғой енді баласы мен әкесі немен көпірдің үстімен. А қой ол жүрмейді.
Баласы артынан итеріп жатыр, әкесі тартып жатыр. Көпірдің үстіне өтіп бара жатқан кезде, ай сараңбай сараңбай, қойды бердің енді. Енді осы қойға бір қосып жіп берсең болады ғой деп айтып жатыр дейді. Бұл жердегі негізгі өзек не? Негізгі мән не? Дұрыс. Барлық адамның көңілін таба алмайсыз. Яғни осындай түйінді жеткізу арқылы сіз адамның ойында осы ақпаратты жақсы қалдырасыз. Одан кейін әзілді айту барысында көбірек сүйреттеу керек. Ұсақ-ұсақ түйек дүниелерді көбірек айтыңыз. Сонда есте жақсы қалады. Сосын мимика болған дұрыс. Егер былай тұрып алып айтатын болсаңыз әзілді, онда күлу екіталай болады. Қабағыңыз ашылсын, жүзіңізбен жұмыс жасаңыз, әрине қолмен жұмыс жасаңыз. Одан кейін әзілді айтқан кезде тағы бір нюанс бар. Ол адамдарға монолог ретінде емес, диалог ретінде әрбір адаммен байланыс жасай отырып, көз байланысын жасай отырып, оның арнайы сабағы бар, көз байланысын қалай орнату керек деген. Оны YouTube каналымнан көрсеңіз болады. Сол көз байланысын жасай отырып айтсаңыз, әзіліңіз жақсы кетеді. Байқайсыз ба? Қайсы бір ортаға қарап, мысалы сіз бір ортаға бардыңыз, сол ортаның лидері кім екенін білу үшін жақсы әзіл айтыңыз. Сонда адамдар күлген кезде кімге қарап күледі? Сол адам сол жердің лидері. Түсіндіңіз бе? Өзіңізді байқайтын шығарсыз, бастыққа қарап күлесіз. Егер ол күліп жатса, одан бетер деп күлесіз. Өйткені қоласында қызметкерлер үйреніп қалған ғой, мынау түйсігі арқылы. Егер бастық күліп жатса, онда бізге рұқсат деп күле бастайды. Бұл да бір сондай бір тәсіл. Қалай айтсақ болады, әскери тәсіл десек болады. Кім бұл жерде басты? Енді соған атсақ болады дегендей. Қандай сұрақтарыңыз бар? Мереке ханым, саламатсыз ба? Назгүл ханым, қалдарыңыз қалай? Жалпы кеңесім, мынау қазір кімде Android бар, кімде iPhone бар, Apple Store-ға кіріңіз, немесе Play Market-ке кіріңіз де, дәл қазір анекдоттардың жинағын көшіріп алыңыз. Немесе орысша анекдоттар бар, соларды көшіріп алыңыз. Сөйтіп күніне 3-еу, 4-еу, максимум 5 әзілден оқып, достарыңызға, әріптестеріңізге, іні қарындастарыңызға айтып күлдіруге тырысыңыз. Басында әрине ол онша болмайды, дегенмен де ол тәжірибемен келетін дүние. Тәжірибемен келетін дүние. Жалпы осы айтайын дегенім, әзілдесіңіздер, әзілді жаттаңыздар, ойды жеткізуде қолданыңыздар, кесілген ортаның гүлі болыңыздар. Сәттілік сіздермен болған Алмас ақын, оратор, мотиватор. Менің Facebook, ВКонтакте, Instagram-дағы парақшаларыма тіркеліңіздер. Ол жерде менің сабақтарым бар. Осы көпшіліктің алдында сөйлесуді үйретуге септік жасайтын әр түрлі тақырыптарда сабақтарым бар. Сонымен қатар YouTube каналымда толық нұсқасын көре аласыздар. Көріңіздер, тіркеліңіздер. Сәттілік, әзілдесіңіздер.